Қазақстандағы оңдаған мектеп жаңа оқу жылына дайын емес. 1 қыркүйекке дейін 68 мектепте жөндеу жұмыстары аяқталып үлгермейді. Сондықтан бейіндік ведомствода білім алушылардың уақытша орналасу орындары деп аталатын тізімге енетіндерді анықтап, оқушыларды тасымалдауды ұйымдастыруы қажет. Білім министрлігі антирейтингтің көшбасшысы өңірлерінің тізімін жариялады. Бұл тізім бойынша Ақтөбе облысы алдыңғы қатарда тұр. Жағдайды Айдос Мәлігұлы баяндайды. Білім министрлігінде оқу жылына дайын емес 68 мектеп бойынша түсініктеме берілді. Онда жөндеу жұмыстары шарттарға сәйкес жоспар бойынша жүріп жатқанын атап өтті. Мамыр айынан бастап арнайы комиссия білім беру ұйымдарына жүйелі мониторинг жасаған. Ақтөбе облысында 34 білім беру мекемесінде, оның ішінде 23 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Осы мақсатқа қазынадан 5 миллиард теңге бөлініпті. Жауаптылар Сазинскийден басқа барлық мектептерді уақытында тапсыруға уәде берді. Шатырлары және мына жылу жүйесі, кейбір жағдайда мына қабырғаларын қалпына келтіру, едендерін тозығы жеткен едендерді ауыстыру, міне осы жұмыстар бойынша жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жаңа оқу жылына дейін барлық осы объектілер іске қосылады деген сенімдеміз. Осындай болжам бар. Қазір облыста 20 білім беру нысаны салынуда. Олардың 6-ауын 1 қыркүйекке дейін тапсыруды жоспарлап отыр. Сонымен қатар қалада 3 ауысымды мектептер мәселесін шешу үшін негізгі ғимараттарға 7 қосымша нысан бой көтеріп жатыр. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыркек телеарнасы, Ақтөбеден.